Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, эфирде әдеттегідей басты тақырып және оның жүргізушісі мен Мейрамгүл Мәдәлі. Ел заңнамасында жануарларды жәбірлегендерді қылмыстық жауапқа тартатын баптар бар, алайда зооқорғаушылар олардың іс жүзінде жұмыс істемейтіндігін және жануарларды қорғайтын арнайы заңның қажеттілігін айтқан болатын. Енді міне арнайы заң жобасы мәжілістің бірінші оқылымында мақұлданды. Заң жобасы қабылданған жағдайда не өзгеруі мүмкін? Жануарларды жәбірлегендер қалай жазаланатын болады? Бұл туралы бүгін біз бағдарламамызда айтатын боламыз. Студияға келіп отырған қонақтарымызбен таныстыра кетейін. Данияр Тұрғанбаев мырза, экология министрлігі, орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитеті төрағасының орынбасары, қош келдіңіз. Және Болат Жаңабеков мырза, Астана тазыларының жанашырлары қоғамдық ұйымының жетекшісі өзінің тазысымен, иә? Бұл тазының аты бар ма? Қандай? Жабайы. А, жабайы екен. Жабайы таз болса да қаппайтын шығар деп ойлаймын мен. Жоқ, оны лақап атты. Неге олай қойдыңыздар дегенім ғой атын. Күш кезінде не болған ғой, кішке дикилау жабайлады. Аха. Қасыма жақындамайсың, кейін атын жабайы деп қойдым. А, жабайы деп қойдыңыз, иә? Қазір өскен соң үйренді ғой. Қазір үйреніп кетті, иә? Қазір қанша тазы бар сіздердің қол? 15-20 қорда тазым бар. 10-15 алабайым бар. Төбеттерін. Мхм, түсінікті. Сіз жалпы хабардарсыз ба қазір мынау заңға енгізіліп жатқан өзгерістер жайында, иә? Иә, келіп отыр, сұрап отыр. Жақсы, бұл туралы пікіріңізді білеміз. Ендеше, Данияр, өзіңізден сұрай кеткім келіп тұр. Жаңа бағдарламамыз басталмай тұрып айттық. Қылмыстық кодекстің 316 бабына сәйкес бұрын соңды, иә, жануарлардың өліміне немесе мертігіне әкелетін қатыгездік жағдайлар кездесетін болса және олардың қылмысы дәлелденсе, онда 120 айлық есептік көрсеткішке дейін төлеуі тиіс еді айыппұл, иә? Жаңа айтып өттік, бұл айыппұлдың көлемі 200 айлық есептік көрсеткішке дейін көбейіп жатыр, иә? Тағы қандай жануарларға қорғауға қатысты қандай шаралар бар тағы? Біріншіден, бұл жануарды өлуіне алып келетін болса, 200 айлық есептік көрсеткішке дейін санкция жоғарылатылды. Тағы да, егер де ол 2-3 жануарға жасалса, немесе кәмелет жасына жетпеген балалардың көзінше жасалса, немесе мына бұқаралық ақпараттық басқа бір құралдарға, немесе мына интернет жүйесімен таратылатын түсіріп болса, ол 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл, немесе 1 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Сонда күшейтіліп отыр. 1 жылға дейін? 1 жылға дейін. Соңғы кезде бәріңізге мәлім, осы интернет жүйесінде осы қатыгездікпен біз көрсетіп жатырмыз. Көптеген сондай фактілер көбейіп кетті. Рас. Сондықтан ол ең бірінші осы тәрбие деп ойлаймыз. Бала шағанда мысалы азаматтар соны көріп, біреу соны істегісі келеді, біреу түсінбей, сол үшін ең біріншіден сол пропаганданы кішкене күшейтіп жатыр соны. Күшейтіп жатырсыздар, осындай жағдайларға орын бермеу үшін, иә? Бұдан бөлек тағы қандай өзгерістер бар осы заң жобасына енгізіліп жатқан? Енді заң жобаның ең бір үлкен бір өзгерісі бұл үй жануарларын есепке алу. Осы жауапкершіліктің ең бірінші бір қадамы сол есепке алу деп ойлаймыз. Себебі есепке алып тіркелген соң ол жануардың иесі жазылады. И болашақта ондай жануарларды біреу жоғалтып алса, басқа да бір ветеринарлық өздерінің бір тәртіптері бар, орындайтын солардың бәрі сол тіркеуде жазылады, соны қаралады. Сол үшін ол тіркеу жағын ең бірінші бір қадам деп ойлап отырмыз. Ол бірақ ол норма 23 жылдың 1 қыркүйегінен бастап енеді, күшіне енеді. Себебі оған уақыт керек. Иә, бұл жерде үй жануарлар деп отырғанымыз нақты көрсетілген ба? Үйде қолда ұсталған мысықтар, үй жануарларының тізбесін, уәкілетті орган оны бекітеді. Бірақ енді ең біріншіден сол ит мысық болады. Негізі ит мысық, иә? Ал енді басқа үй жануарлар кіруі мүмкін ба? Мысалы, көбінде ауылдық жерлерде сиыр ұстайтын азаматтар бар деген сияқты, басқа да мал шаруашылығымен айналысатын азаматтар. Біздің заңда бар, 17-ші бапта ол сиыр, мал, ол туралы көп сұрақтар қойылып жатыр бізге. Ол ветеринарлық заңнамада қаралған, ол ауыл шаруашылық малда жануарлардың тізіміне еніп кеткен.
Бұл заңға қатысы жоқ демек, иә? Біздің заңға қатысы жоқ. Өйткені көп сұрақтар қойылып жатыр. Ол үй жануарларын там құрбандыққа шалады, сояды, сол кезде осы заңға қарама-қайшы келмей ме деп. Сондықтан біз айтамыз, 17-ші бапта тікелей жазылған екінші тармақшасында үй жануарлары сол ветеринарлық заңнаманың шеңберінде қаралады деп. Иә, мұны сұрап тұрған себебім біздің студиямызға да дәл осындай сауалдар келіп түсті. Иә, үй жануарларына қатысты. Және тағы бір мәселе бар, иә? Мысалы, Грузияда жаңа үй жануарларына қатысты. Егер үй жануарлары, мәселен, сиырлар, оларда көшеде жүреді екен, иттер де, мысықтар да. Үй жануарлары егер кешкі сағат 6-ға дейін көшені кесіп өтіп бара жатқан кезде көлікпен соқтығысатын болса, онда бұл жерде кінәлі көлік болып иесі болып есептеледі екен. Ал енді кешкі сағат 6-дан кейін үй жануарлары өтіп бара жатып осындай жағдай орын алса, онда кінәлі үй жануарының иесі болып есептеледі екен, иә? Осыған қатысты қандай да бір нормалар бар ма? Мәселен, көлікпен соқтығысу, болмаса тағы да басқа жағдайларға ұшыраған кезде бұл қалай реттелуі мүмкін? Бізде бұл үй жануарларын, енді бұл жерде айтсақ, итті айтсақ, мысалы, итті мысалы ит қауып алған жағдайлар деген сияқты. Да, ит өз-өзімен бос жүрмеу керек. Мысалы, қалада. Ол жағынан біз қазір 407 прим 1 мына неде кодекс әкімшілік құқық кодексінде 407-1 бабын енгізіп жатырмыз жаңадан. Ол жерде үй жануары қараусыз жүрсе, оның иесі айыппұлға тартылады. Оған жаңа бап бар, 10 айлық есептік көрсеткіш. Егер бір жылдың ішінде қайталанса, уже жеке тұлғаға 20 айлық есептік көрсеткішке жауапқа тартылады. Негізі вообще мынау тазымен төбетпен 2013-тен бастап айналысып жатырмын да. Кіше қаттырақ айтсаңыз. Қандай субсидия беріледі негізі? Біз, допустим, міне национальный порода дейміз ғой, енді жеті қазынаның бірін өсіріп жатырмыз, бағып жатырмыз. Міне уже 8 жыл болды. Үкіметтен ешқандай көмек көрген жоқпыз енді. Білмеймін, өзіміз жазбаған шығармыз мүмкін. Негізі қандай көмек беріледі? Қандай шаруа жасау керек сондай үшін? Сіз қолдау мәселелерін айтасыз, иә? Қолдау мәселелерін. Біз, допустим, өзіміз оны тамақтандырамыз, асыраймыз, көрмеге барамыз, көрмеде документ жасатамыз. Жаңағы тазыны FCI-ға тіркейміз деп жүрміз ғой. Осы мәселе бір кездерде мынау тазыларымызды Ресей алып қояды, түркмендер алып қояды деп жүреді ғой. Соны жүгіреміз, документ жасаймыз, соны қандай жауап бересің енді мынау FCI-ға крема біздің әлем несі? Болат мырза, осы жерде бір нәрсе сұрай кетейін. Сіздер қандай мақсатта өсіресіздер жалпы негізі тазыларды? Бұл хобби ғой. Хоббиіңіз, иә, сіздің тек қана, иә? Бұл жеке осы тазға деген бір сүйіспеншілік, қызығушылық тек осы мақсатта. Енді любой еркек әркім бірдеңкемен айналысады ғой. Мен хоббиім тазы, төбет. Кейбіреу ат ұстайды, кейбіреу бүркіт ұстайды. Енді адам... Бұл сіздің бизнесіңіз емес, сатпайсыз. Хобби ғой. Иә. Хобби. Түсінікті. Иә, Данияр, сіз жауап беретін шығарсыз енді бұл мәселеге. Бұл жерде заң жобасының қабылдаудың енді басты мақсаты бұл жануарларға қарауды құқықтық реттеу, оларға мына әзірлікті қарау болып табылады және жануарларды мына қатыгездікпен қараудан қорғау. Сондықтан ол сіздікі өте қомақты мәселе. Бізге ондай да ұсыныстар түскен, бірақ біздің заңның концепциясында негізі осы қорғау, қатыгездіктен сақтау жағынан қараған соң ондай қарастырылмады шыны керек. Негізі қарастыру керек қой. Иә, ол енді заңның болашақта өзгерістер енді бұл айта кетсек, бұл жануарларды мына жауапкершілікпен қарау туралы заң, бұл жаңа заң. Иә, біздің еліміз үшін. Біздің еліміз үшін жаңа заң. Бұл көп басқа елдерде осы бұл заңдар әлі жоқ. Мына Ресей Федерациясы 18-ші жылы ғана қабылдады. Қазір көп толықтырылу жасап жатыр. Біздің модельдік заң жобасы бар, соған қарап осы Ресейдің заңына барып, ол жақта да көп өзгерістер жасап жатыр. Сондықтан болашақта бұл заңға да көп өзгерістер енгізіледі. Бағанағыдай сіздің міне ұсынысыңыз бар, сол сияқты болашақта оны қарастырамыз. Жаңағыдай шулап жатыр ғой қазір, неден анау тестілік испытание не деп ит төбелестіру. Негізі мен ойым былай да, итті қинап, ұрып, бір жерін кесіп, жағып жатса, бұл действительно издевательство над животным дейді ғой енді орысшасы, иә. Бұл действительно тестілік сынақ деген ол негізі дұрыс нәрсе ғой. Тестілік сынақ, допустим, былай қарасаңыздар, ол жерде медиктер болады,
төрешілер болады, организаторлар. Ол жерде кәдімгі правила бар. Вот, правила бойынша да төбелестіреді иттерді. Тесті испытаниеміз, оны төбелестірмесе ертең төбетіміз мысықтай болып қалады ғой, дұрыс па? Ертең бай қарап отырсаң, оны тестілік испытаниені өткізбесең, ертең біздің малымызды, үйімізді қалай қорғайды ол? Ертең ана жерде бір мысық өтіп баратса, төбетіміз ұшып тұрып қашып жүрсе деген сияқты ғой енді примерно. Сіздер осыны өткізесіздер ма қазір? Ау? Қазір өткізіп жүрсіздер ма негізі оны? Негізі өзі өтіп жатыр ғой Қазақстанда негізі, бірақ олардың лицензиясы бар, бәрі бар, как положено. Ол далада төбелестіріп қинап не деген жоқ, ол жерде кәдімгідей ветеринар болады, ол жерде кәдімгідей медиктер болады. Бұл ақша табу мақсатында жасала ма, жасалмай ма? Жоқ, олар қалай айтсам, бұл өзімізге сынау үшін. Иә, өзімізге, иә, мықты төбетті шығарып, одан мықты тұқым алып, ары қаратай дамытуға. Тазы да солай. Мықты жүгірсе, елік алса, қасқыр алса, қоян алса, ары қаратай селекцияға кете береді. Ал егер тазы жүгірмесе, оны да қойсын, ары қаратай оның тұқымы керек жоқ. Сол сияқты төбеттер ғой. Ол тестілік испытаниядан өтсе, чемпион болып жатса, ол десейтін, ертең одан тұқым алып, одан жұмыс істеу, селекциялық жұмыс істеуге болады. Ал ертең мынау тестілік испытание жауып тастаса, ол қалай біз ертең тексереміз мұны? Үйде отырып суретке түсіріп отырмаймыз ғой, дұрыс па? Түсінікті, Болат мырза. Иә, Данияр мырза, осы мәселе қаралды ма расында? Мысалы, жаңағы тестілік сынақ дейміз, немесе иттерді төбелестіру расын кейбір азаматтар үшін бизнес көзі екен бұл. Біз бұл мәселені біраз сөйлесіп көрдік. Елімізде орын алып жатыр екен негізі мұндай орын мәселелер. Қазіргі уақытта енді біз көп басқа елдердің заңдарын қарадық. Сол жағында енді бұл қатыгездікпен қараудың ең бір төбелесі деген, көп жерде бұл бағана айтып кеттіңіз, бизнеске айналып кеткен көбінесе, шыны керек, оны оған білесіздер, ұйымдастырады, бағанандай көрермендер болады дегендей, ол болған соң сондай. Сол үшін бізде мына жануарлардың төбелесін ұйымдастыруға және өткізуге тыйым салынған біздің заңда. Бірақ қазіргі уақытта өзіміздің енді ұлттық төбет бар, таз бар дегендей, сондай қазір айтамыз ғой, солар бағана тест режимде деп қазір міне ұсыныстар айтылып жатыр. Қазір міне әлі де бұл заң жобасы мен депутаттар ұсыныстарын енгізіп жатыр. Иә, енгізіп жатыр. Сол енгізудің ішінде, иә, енгізу жағында осы тест режимде де соны өткізу деген бар. Негізі қазір қарастырамыз. Енді исключительный мера дейді ғой, бір не жағынан соны төбелестіруге болмайды, бірақ тест режимінде деп оның бір өзінің бір ішкі да ережесін жасап, да бір қадағалаумен, ережемен жасаса, оны қарастырып жатырмыз қазір уақытта. Бірақ негізі төбелеске біз қарсымыз. Өкімет неге өз қолына алмайды соны негізі деймін да. Ұлттық спортқа енгізсе уже ол заңды түрде болмай ма негізі, да? Жаңағы тазыны шырға тарту дейміз ғой, шырға тартуды спортқа енгізді ғой мына тазыларды қазір кәдімгідей мына өкімет не болады. Онда біз түсініп тұрмыз. Негізі өкімет қолына алса, онда уже қатыгездікпен қарап төбелес ұйымдастырып соны бизнеске айналып отырған адамдардың ісін тоқтату үшін сол қатыгездікпен қарауды, бағанағы сіздер сияқты осы таз төбетті өсіріп дамытып жатқан адамдарға зиянымыз тиіп кетпеу керек. Оны да түсініп отырмыз. Сондықтан қазір оны депутаттар да түсіндіріп өз ұсыныстарын енгізіп жатыр. Біз ойлаймыз, ол жақта тағы қандай ұсыныстарыңыз болады. Ең бастысы бізге ережемен ол өзінің баптарымен қадағалауда болу керек. Енгізілу тиіс. Иә, ақшта жаңа сіз айтып өттіңіз ғой, заң енді біздің еліміз үшін жаңа деп, иә, 66 жылы қабылданған заң осы жануарларды қорғау туралы 6 рет өзгеріс енгізілген осы уақытқа дейін. Сосын егер қарап отыратын болсақ, біз арнайы графикамызды беріп жатырмыз. 3000 еуродан бастап 160 000 еуроға дейін жаңағы айыппұл төленеді екен сол Америка Құрама Штаттарының заңы бойынша, иә. Енді біздегі мәселе, иә, шет елдерде болып жүрміз, мысалы Грузияда, Түркияда, мен байқаған елдер, Еуропа елдерінде жаңа өзіңіз айтқандай иттер, мысалы мысықтар иесі жүру деген нәрсе қарастырылмаған сияқты. Өйткені оларда кәдімгі иесіз иттер де мысықтар да жүре береді, бірақ барлығының құлағында ені бар, нөмірі бар, және барлығы арнайы жаңа ветеринарлық не деп айтамыз оны, егуден өткен. Бізде де ондай бар, чипирование дейді. Документ жасаған кезде клеймо қоясың, как положено,
Бізде қалай жүру керек, мысалы, жеке азаматтар ит ұстайды, қалалық жерде әсіресе. Олар қандай қағидалар бар ол ит ұстаудың, қалада жүрудің? Ну, қазір уақытта сол қағидалар жаңадан жазылатын болады. Осы заң қабылданған соң қағидалар жазамыз. Енді қазір уақытта мына жергілікті атқарушы органдарға біз сол жануарлардың жүретін жерлерін немесе жүруге тыйым салынған жерлерді анықтауға құзырет беріп жатырмыз. Сол мысалы қазір уақыттың өзінде оның ішкі осы әкімшіліктердің өздерінің заңнамаларында бар. Атышты мына балалар ойнайтын жерде жүруге болмайды дегенде. Сол сияқты, бірақ тыйым салу үшін оларға жүретін арнайы жерлерді жасауымыз керек. Сондай жерлерде көп емес бізде, шынымен. Дұрыс па қазір? Сондықтан ол болашақта қаралатын болады. Енді чиптеудің бағанағы ең бірінші несі сол ғой, енді бізде енді есепке алу деп отырмыз. Себебі біз Қазақстан, білесіздер, түкпір-түкпірінде кейбір өңірлерде чиптеу қолайсыз болады. Мысалы ауылдарда, может быть, оның бирка дегені бар, болыс бар, әртүрлі тәсілдері бар. Ең бастысы оның несі болу керек, идентификационный номері болу керек, да? Және сол номер арқылы табуға болады, кімдікі екенін, есігін. Мен, допустим, чипирование жасау үшін өз тазыларыма да шетелге шығады, неге шығады, енді жарыстарға чипирование жасаған, мен негізі қалада тегін жасайды екен, да? Облыста ақшаға жасайды екен, да? Сол, ол наоборот, енді иттің бәрін сыртта ғой, енді қалада аз ғой, енді наоборот, қалада емес, сыртта да чипирование енді тегін болса, мне кажется, санағы да болады, несі де болады. Қазір сол жағымды қарастыру керек. Ол жағын заңда былай қарастырған, егер ит қараусыз жүрсе, оны бізде аулайды, атылып аулап, пенджерішке апарады. Сол жерде егер оның бағана чипі болмаса, ешқандай бір иесі бар деген бір белгісі болмаса, оны міндет түрде чиптейді. Чиптейді, ол қарастырылып тұр. Сонымен тіркеуге алынады. Обязательно вакциналанды. Вакциналанды. Және стерилизация жасалады. Стерилизация не үшін жасалады, чтобы ертең ол көп емесін. Бұл иесі жоқ жануарларға қатысты. Енді иесі бар жануарларға ол әр иесі өзінің есебінен жасау қарастырып тұр. Себебі қазір уақытта ол бүкіл итке тегін жасау, ол енді үкіметке де кішкене қиын болып тұр. Екінші жағынан енді ол да бір жауапкершілікпен қараудың бір түрі ғой. Мысалы сіз сырт қалып шықсаңыз, бізде қарадық, мемлекеттік өзі тіркеудегі база бар. Айкар дейма мысалы, ол чип бізде өзіміз қарап шықсақ, дарықты 2400 теңгеден жоғары тұрады екен. 7000 теңгелік бар, 10000 теңгелік бар, оның әртүрлі түрлері бар. Мысалы, егер де сіз сыртқа шықпасаңыз, ең арзан чип 500-600 теңге тұрады. Енді оның жұмысымен, может, 1000 теңге тұрар дегендей. Сол сияқты ол да қатты бір ауыртпашылық түсірмейді деп ойлаймыз. Енді әр адам, әр үйіндегі өзінің мүлігін тіркейді ғой, мысалы, машинесін тіркейді, оған салық төлейді дегенде. Қалық сана олады дейсіз, мен ойлаймын, бұл жануарға да жауапкершілікпен қарау керек деп ойлаймыз. Сондықтан Данияр, осы тұста нақтылай кетейік, біздің қарапайым көрермендерге түсінікті болу үшін. Яғни егер иттің иесі жоқ болса, онда мен түсінгенім бойынша жаңа заң жобасына сәйкес бұл иттерге вакцина салу, стерилизация жасау, чип орнату барлығы мемлекеттің қаржысынан жүргізіледі. Егер иттің иесі болса да, иесі міндетті түрде жаңағы айтқан жұмыстарды жүргізуі тиіс қой, демек, бірақ өз қаржысына. Бұл ауылдық жерлерге қатысы бар ма, жоқ па? Бар. Бар, иә? Бүкіл қазақстанда бар. Бұл жерде стерилизацияны өз иесі бар итке, ол өз еркімен жасалады. Жасай ма, жасамай ма, өзі біледі, еш шеше. Өзі біледі. Бірақ бұл жерде енді жауапкершілікпен қарау керек. Ертең сол иттің көбеюін, ертең ол ит көбейсе, соған жауапкершілікпен қарай алай ма? Мәселе сода, көрдіңіз ба? Соған біз стерилизация жасауға шақырамыз міндетті түрде. Бірақ онда мысалы болат сияқты кісілер ол наоборот көбейтеді. Контроль. Оған жауапкершілікпен қарайды. Оған ертең өсіреді, дұрыс па? Ал кейбір адамдар сол дұрыс жауапкершілікпен қарамағандықтан осы даладағы иттер пайда болды ғой, мысалы, дұрыс па? Ол ертең бес күшігін апаратта бір жерге коробкамен тастайды, коробочниктер деген бар ғой қазір қалаларда, білесіздер, да? Немесе барып сол приютқа өткізеді, содан бізде мына қараусыз иттер көбейіп жатыр. Сондықтан ол стерилизация жасауға шақырамыз біз. Үгіт насихат жұмыстарын жүргізеді жергілікті атқарушы органдар. Ал бірақ тіркеуге міндетті ма жеке азаматтар? 23 жылдың 1 қыркүйегі.
міндет. Міндетті болады. Тіркеу үшін не істеу керек енді ол азаматтар? Ол үшін арнай бір база бола ма? Электронды түрде тіркейтін? Енді қазір базалар қарастырылып жатыр. Мысалы, қазір Алматы қаласында бір база бар. 17-18 жылдары Алматы әкімдігі өзі тапсырысымен жасалған. Сол сияқты Нұрсұлтан қаласында база бар. Сол сияқты ол қазір қарастырылатын болады. Негізі бір орталық бір база қазір уақытта қарастырып жатыр. Енді неге байланысты? Енді оның мына ауыл шаруашылығы жануарларын білесіз ғой, қазір ИСЖ, ИАС деген базалар бар. Ол уже істелініп, соларға қарап жасалынатын болады. Болашақта, иә, болашақта мұндай базалар жасалады. Сол үшін ол 23 жылға созылып отыр, сол бір-екі жылдың ішінде база дайындау керек, иә, кішкене бәрі иелерде дайын болу керек дегендей жануарлардың. Аха. Енді мынау дұрыс айтып отырсыз, соңғы уақытта әлеуметтік желілерде әсіресе осындай видеолар көбейді. Оның ішінде тіпті суырларды жарыстырып жүрген азаматтар бар екен. Бұл кең тарамаған видеолар, бірақ бізге келіп түсіп жатыр. Кәдімгі қазақтың даласында жүрген суырларды ұстап алып жарыстырып жүрген азаматтар бар. Болат мырза, тағы алып қосар ұсынысыңыз бар ма енді? Бұл заң әлі екінші оқылымда тағы да талқыланады. Егер ұсынысыңыз болса, айтсаңыз болады Данияр мырзаға. Негізі мен ойлаймын, ау, енді итте, любой итте, енді аңшылыққа қарап жатқан кезде тазылар енді оларда мылтық жоқ, пышақ жоқ, андай тез өлтіре салатын, енді ол аңды енді тістеп өлтірмесе қалай өлтіреді деймін да. Негізі мына қасқыр, борсық деген сияқты мынау шибөрі бар, соларды өлтіреді. Енді ол қалай қаралады деймін да, ол қатыгездікке қарай ма, или ол аңшылық қой? Жоқ, бұл аңшылық деп есептеледі шығар. Аңшылық деп есептеледі шығар, енді бізде просто оны в любом случае жүйеге салады, неге салады, кейбіреулер жазады, ойбай сендер неғып жатсыңдар, айналайын, ол оқ емес қой, сені бір атадында өлтіре салады. Ол таз ғой, оның басқа несі жоқ, оружиесі жоқ, несі жоқ. Иә, көп рахмет, бүгін келіп біраз мәселе айтылды, талқыланды. Сіздің өз тарапыңыздан берген ұсыныстарыңыз болашақта қаралады ғой деп сенеміз біз. Данияр мырза, өзіңізге алғыс айтамыз, бізге берілген уақыт осымен тәмам болды. Алла ардақтағайын, өздеріңізбен қоштасамыз. Сөз кезегі әріптесім Мадина, өзіңізде.